Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаламызда психикалық дамуында тежеу бар жеті бала уланып қалды. Олардың нашар сезінуіне не себеп? Біздің арнаның түсіру тобы анықтап қайтты. Пәтер алаяқтарынан зардап шеккендер азаяр емес. Бөтеннің мүлкін өзіндікі деп таныстырған алаяқ отбасы сеніміне кіргеннен кейін 300 мыңды қалтаға басып тайып тұрған. Ауа райының қолайсыздығынан жарақат алған жандардың саны күрт өсті. Қалың қар, екпінді жел және көктайғақ тұрғындардың еркін қозғалуына кедергі болып тұр. Қарағандыда психикалық дамуында тежеуі бар балаларға арналған мектеп-интернатының жеті оқушысы уланып қалды. Балалар кеше аяғасынан өздерін нашар сезініп, медбикенің көмегіне жүгініпті. Қазір жұқпалы аурулар емханасына түскендердің екеуі үйлеріне қайтарылып, жағдайлары тұрақты бес бала ақ халаттылардың қадағалауында. Асханада бес мезгіл тамақтанатын оқушылардың кешкі сағат 10-дар шамасында жүректері айнып, іштері ауыра бастаған балалардан маза қашқан соң, психикалық дамуы артта қалған мектеп-интернатының басшылығы дереу жедел жәрдем шақырады. Жаппай уланудың себебі үш күн бойы жүргізілетін тексерістен соң белгілі болады. Емханаға келіп түскен жеті баланың біреуінің де ыстығы болған жоқ, тек іштерінің ауырғанын ғана айтты. Сондықтан әзірге нақты неден уланғанын айтылмаймыз. Ал емханада жатқан бес бала қажетті емдерін алып жатыр. Уланып қалғандар 2-ші мен 9-ші сынып аралығындағы оқушылар екен, бірақ 226 оқушысы бар арнайы мектеп-интернатының ұстаздары балалардың жаппай улануын жоққа шығарып отыр. Тексеріс нәтижелері шықпайынша оқушылардың неден уланғандығын айта алмаймыз дейді. Қазір Шулеске ішкі істер департаментіндегілер кірісіп, қылмыстық іс қозғапты. Қарағанды қаласында орналасқан мектептердің бірінің оқушылары медициналық қызметкерлеріне жүгінуіне байланысты бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 114-ші бабы 4-ші тармағына байланысты сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Ал шу шыққан асхананы СЭС мамандары жауып тастады, ондағы барлық тағамдар зертханаға тексеруге жіберілді. Рамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда арзанға үй жалдаймын деп алданғандар алаяқтардан ақшаларын қайтара алмай жүр. Өзін пәтер иесімін деп таныстырған адам 10 айдың ақшасын қалтаға басқаннан кейін іс-түссіз жоғалып кеткен. Пәтер жалдаушылар мен жалған қожайынның арасында ауыз екі тілдегі келісім шарт қана болған. Қазір пәтердің заңды қожайыны іздестірілуде. Ал алаяқ алданғандар ақ қар көк мұзда далада қалмақ. Мына үш бөлмелі пәтерге кенжендер отбасы мамыр айынан бастап қоныстанған. Айлық жалдау ақысы да қымбат болмағандықтан бірден келіскен. Себебі қаланың оңтүстік шығыс ауданындағы үйлер үшін 30 мың теңге деген баға шырт түкіргенмен бірдей. Бұған дейін жалғыз басты қарт тұрған пәтерді жалдаушылар жуып сүртіп тазалап, шағын жөндеу жұмыстарын жүргізген. Тіпті терезе мен жылытқыш батарейді де өздері орнатқан. Алайда бар мәселе жалдамалы пәтердің ақшасын төлегеннен кейін басталған. Алдын ала төленген 300 мыңды қалтаға басқан алаяқ жігіт із-түссіз жоғалып кеткен. Отбасының сеніміне кірген жігіт пәтерді жалға берер кезде түрлі сылтаулар айтып, құжаттарды көрсетпеген, келісім шартқа да отырмаған. На участковый маған осы үйді тауып берді деді. На үйге иесі жоқ, мен мына үйді сатып алдым деді. Сол шалдан сатып алдым, не несі жоқ деді. Кісісі. Нотариусқа барған кезде нотариус айтты, маған үйдің документін әкеңдер деді. Ана жігіт айтты, мен неге беріп қойғам, қолымда әлі үйдің несі жоқ деді. Мен сатып алғаннан кейін әлі оформит еткен жоқпын деді. Онда бермеймін деді. Бес баласы бар кенжендер отбасы 7 жыл бойы Қарағандыда үй жалдап тұрып жатыр. Отағасы Ержан Кенжен қазір жұмыссыз. 6 ай бойы маңдай терін төгіп істеген еңбегінің ақысын ала алмай жүр. Қазір іс-түссіз жоғалып кеткен үйдің заңды иесіне құқық қорғау органдарының өкілдері іздеу жариялаған. Ал пәтер босатылу қажет дейді мамандар. Қазір бұл отбасының жүгі жиюлы отыр. Тыныш ұйқыдан да қалған. Енді кенжендер отбасы бес баламен қақаған қыста ақ қар көк мұзда басқа баспана іздеуге мәжбүр. Кең сарайдай көрінген мына пәтерден осыншалықты шу шығады деп еш ойламадық дейді отбасы мүшелері. Қазір құқық қорғау органдарының өкілдері пәтер жалдаушыларға басқа баспана тапқанша тұруға рұқсат берген. Участковый тауып берді.
Ал заңгерлер пәтер жалдаушыларға ең бірінші кезекте үй иесінен үйдің құжатын толық көрсетуді талап ету қажет дейді. Тіпті үйді немесе пәтерді жалға беруші адамның жеке бас куәлігінің көшірмесін сұрау еш әбестікке жатпайды. Келісімшартта ауыз екі тілде емес, заң жүзінде нотариуспен бекіту керек. Алайда ешбір сот шешімінсіз немесе пәтер иесінің арашағамынсыз құқық қорғау органдарының өкілдері оларды пәтерден заңсыз шығара алмайды. Олардың бұл әрекеттері заңсыз дейді тұтынушылар құқығын қорғайтын қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Мұндай жағдайға тап болған отбасын пәтерден тек қана оның заңды қожайынның өтініші немесе сот шешімі ғана шығара алады. Мұндай жағдайда пәтер жалдаушыларды тұрып жатқан баспаналарынан қуып шығуға еш құқықтары жоқ. Заң бойынша тек сот үкімі шығарылып, ол заңды күшіне енгеннен кейін ғана сот орындаушылары аталмыш шешімге сүйене отырып жүзеге асыра алады. Мамандар соңғы уақытта жеңіл жолмен үйлі болғысы келіп, опық жегендердің көбейгенін айтып отыр. Қоғамдағы маңызды мәселе осы болғандықтан азаматтардың кез келген мүмкіндікке жармасатыны анық. Тек мамандардың бар айтары 50 жыл күтсең де, мемлекеттің өзі бергенін заңды жолмен алыңыз дегеннен аспады. Ал алаяқ жандостың үстінен әзірге іс қозғалған жоқ. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы мемлекеттік сатылымның есебі облыс әкімшілігіндегі жиында белгілі болды. Аймағымызда 34 миллиард 104 миллион теңгеге 776 конкурс пен аукцион ұйымдастырылған. Сала басшыларының пікірінше, кейбір әкімдер аталмыш шараны өз білгендерінше өткізгендіктен өрескел заң бұзушылықтар орын алған. Қаңтардың бірінен бастап облыстық мемлекеттік активтер және сатып алулар басқармасы мемлекеттік сатылым мен конкурстарды өткізіп келеді. Жауапты мекемелер байқау шартын конкурсқа қатысушыларға дұрыс түсіндірмегендіктен бірнеше арыз түскен. Бүгінде ондай 24 арыз қаралуда. Шенеуніктер заңның бұзылуына жол беріп, тиісті ережелерді ескеріп жатқан жоқ дейді басқарма басшысы. Қазақстанның мемлекеттік сатып алу заңымен және сіздің тапсырмаңыз бойынша өткізілген конкурста Абай ауданы мен Сәтбаев қаласының әкімшілігінде тиісті ережелер орындалмаған. Басқарма басшысының айтуынша, тиісті әкімшіліктерге ескерту хат жіберген. Заңды бұзған мемлекеттік қызметкерлер тәртіптік кеңеске салынбақ. Мемлекеттік сатылым бойынша өткізген тиісті ақпараттарды мемлекеттік активтер және сатып алу басқармасына күнделікті баяндап тұрыңыздар. Әкімдер Абай, Бұқар Жырау, Нұра Шейт аудандары мен Қарағанды, Саран, Шахтинск мемлекеттік сатылымдардың неге кешіктірілгенін түсіндіріп берсін. Облыс әкімі шенеуніктерге мемлекеттік сатып алу шарттарын сақтау қажеттігін тапсырып, барлық істің түбінде есебі болатынын ескертті. Жаңабек Наров, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі күннің басты мәселелерін шешуде елбасы жолдауы басты бағдардың бірі. Жергілікті басшылық өкілдерінің қатысуымен бүгін қала активінің жиналысы өтті. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров президенттің алға қойған басты міндеттерін айтып, оның орындалу барысын қадағалауды тапсырды. Жиынға мемлекеттік мекемелердің жетекшілері, қалалық мәслихат депутаттары және ардагерлер қатысты. Кездесудегі қозғалған басты тақырып елбасының кезекті жолдауы. Қала әкімі ағымдағы жылы жасалған жұмыстардың қорытындысын жариялады. Нұрлан Әубәкіров президенттің қойған міндеттерін орындау жауапкершілік пен маңызға ие екендігін баса айтты. Қала басшысы қаладағы экономикалық хал-ахуалға ерекше тоқталды. Қаламыз өнеркәсіп өндірісінің шоғырланған аймағы болып табылады. Өкінішке қарай, ішкі факторлар өнеркәсіп деңгейінің төмендеуіне әкеп соқтырды. Бұған дәлел ағымдағы жылдағы есеп. Ірі өндіріс ошақтарының төмендеуі 8%-ді құрады. Қала активінің отырысында әлеуметтік мәселелер де қаралды. Бүгінгі таңда Қарағандыда 264 аз қамтылған отбасы тұрады. 5000-нан аса тұрғындарға тиісті әлеуметтік көмек көрсетілді. Кедейлік деңгейі 0,2%-ді құраған. Жұмыссыздық бойынша да атқарылған жұмыс нәтижелері де жарияланды. Шамамен қаламыздың 9000 тұрғыны тұрақты жұмыспен қамтылды. Статистика бойынша жұмыссыздық деңгейі 5,3%-ді құрады. Әлеуметтік осал топтарға баса назар аударылады. Елбасының жолдауы мемлекеттің, қоғамның және әрбір азаматтың жауапкершілікке ие екендігін ескертеді. Мемлекеттің алдында әлеуметтік қамтамасыз ету бойынша нақты міндеттер қойылған. Әлеуметтік көмек тек шын мұқтаж адамдарға ғана көрсетіледі. Егер адам мұқтажбын деп жұмыс істеуден бас тартса, оған ешқандай да көмек берілмейді.
Денсаулық сақтау мен білім беру салаларының дамуы байқалды. Аймағымызда бала өлімі 1,8%-ға түскен, туберкулезбен ауыру деңгейі 6%-ға кеміген. Медициналық қызметкерлердің 90% мамандықтары бойынша жұмысқа орналасты. Балабақша құрылысы бойынша 11 жобаны іске асыру жоспарланған. Бүгінгі таңда Кеңдала ақшам ауданында 320 орынға арналған балабақшаның құрылысы жүргізілуде. Жаңа білім беру мекемелерінде салу жоспарда. Жастар үшін де жаңа бағдарлама жүзеге асырылады. 2017 жылдан бастап техникалық бағытта тегін білім беру енгізілмек. Мұнымен қоса жиында орта және шағын бизнесті дамыту бойынша жоспарлар бекітілді. Қазіргі таңда Нұрлы жол бағдарламасы аясында 11 жоба орындалуда. Міне ойлап қараңыздар, біз осы дағдарысқа қарсы тұру үшін мынау индустриалды инновациялық бағдарламаның бірінші 5 жылдығын орындадық. Мынау елге инновацияларды әкеліп жатырмыз, технологияларды әкеліп жатырмыз, инвестицияларды әкеліп жатырмыз. Жаңа өндірістер пайда болып жатыр, жаңа жұмыс орындары пайда болып жатыр. Осының бәрі сол дағдарысқа қарсы жұмыстар. Жиын соңында Нұрлан Әубәкіров жиналған мекемелер мен өндіріс басшыларына, аудан әкімдеріне елбасы жолдауын түсіндіруді тапсырды. Қала әкімі негізгі жұмыстар алда қойылған нақты міндеттерге байланысты жүзеге асырылатынын айтты. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда ауа райының қолайсыздығынан жарақат алып, ауруханаға түскен адам саны күрт өскен. Күніне аяқ қолын сындырып, көктайғақтан көлік тізгініне ие бола алмаған 100-ге тарта тұрғын дәрігерлердің көмегіне жүгінетін болыпты. Ал төтеншеліктер 3 күннің ішінде 10 азаматты қар құрсауынан құтқарып, бірнеше аудандарға тас жолын жауып тастағанын айтады. Бірнеше күн толасы жауған жаңбырдан соң арқадағы қыс енді сезіле басталды. Үш күннен бері ауа температурасы нөлден төмен болып, еріген қар мұзға айналды. Кесірінен көктайғақта құлаған сүрінгендер қатары көбейген. Мақажанов клиникасындағы жарақат бөлімі күніне 100-ге тарта адамға көмек қолын созамыз дейді. Көктайғақтың салдарынан жол көлік апатынан жарақаттанған адам саны күрт өсті. Күніне әртүрлі жарақатпен 80 адам қаралса, оның 15-ні ота жасалып, 15-і ауыр жарақат алып түседі. Ауа райының күрт өзгергені коммуналдық қызметкерлерді де біраз әбігерге салуда. Толассыз жауған қарды тазартып, үлгер алмай жатыр ел. Ал үш күннен бері төтеншеліктер де жұмыстарын күшейткен. Желтоқсан айының басынан күн райының қолайсыздығына қарамай жолға шығып, қар құрсауында қалған 10 жолаушыны құтқардық дейді. Біздің облысымыз арқылы өтетін, бізге әсіресе көптеген проблемалық жағдайлар жасайтын мынау транзитті өткен шетелдік автокөліктер, мынау Турцияның және де басқа мынау Бішкек, Ресейдің автокөліктері, көбінесе олардың барлығы жазғы дөңгелекпен, жазғы жанар жағармаймен жүреді. Осының барлығы әкеліп біздерде күрделі проблемалардың болуына әкеліп соқтырып жатады. Қазір өңірде Балқаш пен Теміртау қаласынан Ақмола облысына дейінгі қатынайтын тас жолдары жабылған. Шалғайдағы аудандарға жеткізетін күре асфальттарда ақ түнек болғандықтан жеңіл және қоғамдық көліктердің бағытын тоқтатуға мәжбүр болыпты. Сонымен қатар ауа райының қолайсыздығынан әуе қатынасы да уақытша тоқтатылған. Гүлназ Емірханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Осыдан бір ай бұрын сотталған Ерлан Қанафиннің кассациялық соты болды. Жаз мезгілінде көршісін аяусыз ұрып, өлтірді деп айыпталған Ерлан 6 жылға бас бостандығынан айырылған еді. Бірақ жақындары мен жерлестері соттың бұл шешімімен мүлдем келіспейтіндерін тағы айтып, шағымдануда. Осылай деп шулаған Ағадыр ауылының халқы кезінде үлгі тұтатын азаматымызға тағылған айыппен келіспейміз деп наразылық білдірген еді. Тәртіп сақшылары мен құзырлы органдардан үмітін үзген жақындары әділдік іздеген 6 ай бұрынғы ереуілі бұл. Мынау Қазақстанның әділетті соты болатын болса, нағыз кінәлі адамдар қайраңдап бостандықта жүр. Ал жаңағы Ерлан бала жуас 10-15 жыл бұл мен одақ уақытында пожаркада істегеннен бастап танимыз. Өмірінің жартысын адам құтқаруға арнаған бұрынғы төтеншелік Ерлан Қанафин осыдан 6 ай бұрын өзінің жерлесін өлтірді деп 6 жылға сотталыпты. Сараптама қорытындысына сәйкес күдікті марқұмға бірнеше ауыр соққы жасап мерт қылған. Бір қызығы, басынан жарақат алған азамат ес-түссіз жатудың орнына 10 күндей көшеде жайбарақат жүрген. Комада жатқан адамды алып кете алмаймыз дейді. Олар туыстарына сондай. Мына осы залда отыр, інісіне сондай. Інісі оны пәтерге бір жарым сағат далада жатты. Үйдің қасында. Інісіне звондайды, інісі кейінше тосып тұрады. Інісі аппарат алды. Інісі больницаға апарады. А істе куәлігінің алдында қасым азамат тергеу істейді.
Оның үстіне бірнеше сағат бұрын аудандық ішкі істер бөлімінде болған Кокеевке екі рет жедел жәрдем шақырылыпты. Сондықтан жақындарында сараптама қорытындысын полиция қызметкерлерінің өздері жасап алды деген күдіктері басылмай отыр. Оны қорғаушысы растайды. Ағадыр кентінің жартысы бүгін келіп мына телевизияға жауап беруге дайын. Ондай оқиға да болды. Өйткені бұл қай жақтан шығып отырғанын мысалы қорғаушы ретінде дәлелдеу өте қиын. Ал ойламаған жерден баласынан жазым қалған ана керісінше 6 жылды аз деп есептейді. Асылып тұрса қосып беріңіз. Соңына соқ қосып беріңіз. Асын 8,5 жылдан алып отыр. Кішкентай баласы қалды 9 жаста. Атыр адам тіршілік жасап келеді ертең өмірден. Қанша жыл отырса. Енді Ерлан Канафиннің жақындары керек болса жоғары сотқа дейін арызданамыз деп отыр. Өйткені тергеушілер үсті ат үсті қарады дейді. Қазірдің өзінде елбасына хат жазуға дайындалып жатқан көрінеді. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Былтырдың өзінде республика бойынша 4000-ға жуық тұрғында ВИЧ инфекциясы анықталған. Оның тең жартысы біздің өңірден табылған. Сондықтан да ғасыр індетімен күресу күнінде студенттер акция ұйымдастырып, жастарды аурудың алдын алуға шақырды. Жиналғандардың қатарында аурумен 19 жылдан бері күрескен науқастар да қатысты. Я на месяц езжу в центр СПИД, принимаю, мне дают на месяц таблетки, я их принимаю. Ирина Петрова бұл індетті 19 жыл бұрын жұқтырыпты. Нашаға құмарлығын жасырмаған әйел жолдасының науқас екенін білмеген. Теміртордың азабында көрген Ирина үйреніп кеттім. Тек бала сүйе алмайтыныма қамығамын дейді. Өйткені ВИЧ инфекциясына шалдыққан әр тұлға бала туу құқығынан айырылады. Я работаю всем. Менің отбасым бар, сүйген жұмысым да бар. Тіркеуден тұратынымды жасырмаймын. Өйткені жастардан мен секілді аяғын шалыс баспаса деймін. Мен өкінбеймін, себебі айналамдағылар көмектеседі, шеттетпейді. Тек өзгеге менің қаным қажет кезде бере алмайтыныма өкінемін. Мемлекеттік орталықта тіркеудегі адам саны күн санап артып отыр дейді мамандар. Көбісі жастар көрінеді. Бір жылда 365 күн болса, оның бір күні де бос болмайды екен. Яғни күніне бір адам тіркеледі. ВИЧ инфекциясына шалдыққандарды антивирустық дәрілермен қамтамасыз ету үшін орта есеппен әр науқас үшін 15,000 ақш доллар жұмсалатын көрінеді. Сондықтан да осындай акциялар қоғамды өзіне қарату үшін қажет дейді. Бұл акция мынау ЖИЦ-ке қарсы күрестің қалалық айлығының қорытындысы ретінде өткізіліп отыр. Бұл акцияға қатысып отырған негізінен қаланың тұрғындары, негізінен қаланың жастары, мынау колледждердің, мектептердің жоғарғы класс оқушылары және студенттер қатысып отыр. Былтыр республика бойынша 4000 тұрғыннан ВИЧ инфекциясы анықталса, Теміртау қаласы алдыңғы қатарда тұр. Оның көбі өз-өздеріне наша егу жолдарымен жұққызғандар. Бүгінде жиын үстінде мамандар әдейлеп келіп қан тапсыру акциясын жалғастырды. Бұл орталыққа барып, қан тапсыруға ерінетін жастарға оңтайлы болды. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қаламызға Швеция мен Финляндия елдерінің Қазақстандағы елшілері келді. Дипломатиялық өкілдер Қарағанды экономикалық университетінің студенттерімен кездесіп, аталған елдердегі туристік бизнесті жүргізудің қыр-сырымен таныстырды. Бұдан бөлек кездесу барысында Скандинавия елдерінде білім алудың мүмкіндіктері де айтылды. Елшілермен кездесуге аталған оқу ордасының туризм және ресторан ісі мамандығында тәлім алатын студенттер, қаламыздағы туристік бизнес өкілдері және фирмалар шақырылды. Жиын барысында елдердің тарихи, мәдени сонымен қатар саяхат жасау мүмкіндіктері таныстырылды. Еліміздің әсіресе қарағандылықтардың сол елдерге барып тәжірибе жинақтауына, оны отандық туризмде қолдануда бұл кездесудің маңызы зор. Себебі бұл өзара байланыс пен мүмкіндіктерін жол ашуына септігін тигізеді дейді ұйымдастырушылар. Туристік бағыт Қазақстан үшін маңызды болып отыр. Екі елшіліктің өкілдері олардың елдеріндегі экологиялық туризм, визалық режимнің айырмашылықтары мен ерекшеліктері сынды жайттарға тоқталады. Бұл елдер туристік бизнесті қарқынды жүргізетін мемлекеттер деп саналған соң, біз бизнесті қалай жүзеге асыру керектігін үйренуге мүмкіндік аламыз. Кездесу кезінде сөз алған Швеция елінің елшісі өз елінің мәдениетімен таныстыра отырып, оны барлық қырынан көрсетуге тырысты. Стокгольмдегі туристік бизнестің қарқынды дамығанын айтқан ол, онда шетелдіктерге, оның ішінде қазақстандықтарға туризмді дамыту бойынша мүмкіндіктердің мол екендігін айтты. Жиын алды, елші аталған оқу орнының студенттеріне дәріс оқыды. Онда Швецияда оқу, туризм саласы бойынша тәжірибе жинау сынды мәселелер көтерілген.
Сегодня мы приехали. Бүгін біз мұнда екі мақсатпен келіп отырмыз. Студенттермен кездесу және Швецияда туризмді жүргізу мүмкіншіліктерін қарастыру. Қазақстанмен туристік бизнесті жүргізу арқылы байланыс жасауға жол ашылып отыр. Мұнымен қоса жиында Финляндия елшісі де өз елін таныстыруды аянып қалған жоқ. Арнайы хабар беретін парақшаларда жиналғандарға ұсынылды. Кездесу соңында барлық қызығушылық танытқан азаматтарға кеңес беріліп, студенттерге ондағы жоғары оқу орындарында білім алуға байланысты көмектер көрсетілетіні айтылды. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.